Саламатсыздар ма, әріптестер! 2024-2025 жылдарға арналған Дарын Teacher ұйымдастырған халықаралық оқыту курсы маған өте пайдалы болды. Осы курс әлемдік деңгейдегі білім беру тәжірибелерімен танысып, оқытудағы ізгілік принциптерін қолдануды үйретті. Спикерлердің әдістерін және озық тәжірибелерін қолданып, қарастырып, өзімнің педагогикалық қызметіме жаңа тәсілдерді енгізуге дайынмын. Бұл курс өте терең, жан жақты білім болды және осы курсты ұйымдастырып отырған Түркістан білім беру басшылықтарына да дән ризамын.